Сәлем достар, бүгін біз сіздермен ащы соя президент деген салатты жасайтын боламыз. Бұл салат өте дәмді, әсіресе ер азаматтар сүйсініп жейді. Құдалықтарға, той-томалақтарға қойсаңыздар өте сұранысқа ие салаттың бірі. Қоспалары да өте күрделі емес, барлығы да қолжетімді бағада, бақшаларыңызда өсетін заттар. Ең әуелі баклажанды аламыз да ірі көлемде турап аламыз, өзімізге ыңғайлы. Маған өте ірілі түрі ұнайды. Видеода көрсетілгендей қылып 4-ке бөліп тураймыз. Егер баклажандарыңыз өте жуан болатын болса, онда 6 бөлікке бөлген мақұл. Және болгарскийлерді осындай кішігірім көлемде, ләжі болса қолда өсірген баклажандар, болгарскийлар қажет. 2 түрлінен аламыз, 2 түсінен. Өте ірі болмау керек, және де қызып тұрған майға баклажанымызды, артынан болгарскийларымызды қып-қызыл бауырсақтай етіп қуырып аламыз. Баклажанымыз бен болгарскийларымызды қуырып алдық. Ендеше салатымыздың екінші бөлігіне кірісеміз. Ас көктерден мен петрушка және жусайды алдым. Сіздерге ұнаса кинз алуға да болады. Көкшөп, укроп, және чесноктың көкпиязын алуға да болады. Пияздың көкшөбін алуға да болады. Әркім өзінің ұнатқан дәмдеуішіне қарай. Және бір дана пияз, сарымсақ, яғни чесноктың мен 4 басын алдым. Ащы бұрышты ұнататындар көбірек қосуға болады. Мен 1 данасын алдым. Және де қызанақ, қияр. Мен қиярды өте көп қоспаймын, себебі өзім қызанақты көбірек жақсы көремін. Сол себепті қызанағын басымырақ қыламын. Барлығында ірі қылып турап, үстінен дәміне қарай тұз және де соя араластырып, жақсылап қолымызбен араластырып, тарелкаларға әдемілеп орналастырсақ болады. Өте керемет салат, өкінбейсіздер. Дәмі де тіл үйіреді. Ер азаматтарыңызға жасап берсеңіздер өте сүйсініп жейді. Осы рецептпен басқа да құрдастарыңызбен де бөлісуге болады. Бірақ сіздерден өтініш, подписация жасап, лайк басып, комментария жазып қалдырсаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.